Семей орманы мемлекеттік табиғи резерваторында кеше тұтанған өрт бүгін таңертең толық сөндірілді. Алайда тілсіз жаумен күрес жұмыстары әлі де жалғасып жатыр. Ал қалалық төтенше жағдайлар басқармасының анықтаушылары бұл іс бойынша материалдарды ішкі істер басқармасына өткізген. Өрт қойғандар іздестіріліп жатыр. 15 жылдан бері болмаған алапат орман өртінің зардаптарын өз көзімен көріп қайтқан тілшіміз Болат Көкенайұлының репортажына назар салыңыздар. Орман өртін өшірудің өзіндік қиындықтары бар. Жердегі жалының әлегі басқа, тілсіз жау мынадай биік қарағайлардың басына шығып алғаннан кейін ондағы бүршіктер жан жаққа жарылғысы сияқты ұшқын тастап отырады. Тіпті оның жылдамдығы сағатына 40-50 шақырымға дейін жетеді екен. Соңғы ақпараттар бойынша 260 гектардан астам алқапты қызыл жалын жалмаған. Тілсіз жаумен күреске 70-ден астам техника, 300-ден астам адам жұмылдырылды. Бүгін таңертең жауған жаңбырда қызыл жалынның бетін қайтаруға сеп болған. Орманда өрт ауыздықталғанмен әлі де шоқ сөндіру жұмыстары күшейтіліпті. Алайда төтенше жағдайлар қызметінің мамандарымен бірге алапат апаттың зардаптарын өз көзімізбен көруге барған біздің түсіру тобының жұмысына кедергі де табыла кетті. Орманшылардың өз заңы бар екен. Вы должны были прийти согласовать. Проблем нет, мы никого ни от кого ничего не скрываем, правильно же? Это стихийное бедствие. Енді бұл өрттің шығу себептерімен полицейлер айналысып жатыр. Өртке абайсыз болу және де өрттеу фактісі бойынша екі себеп қойылып отыр. Өрт бойынша біздің анықтаушы қызметкерлеріміз материалдарды жинап Семей қаласының ішкі істер басқармасына жіберілді. Ал келтірілген шығын көлемі арнайы құрылған комиссия көмегімен 10 күннен кейін белгілі болады. Болат Көкенайұлы, Анатолий Тернов, Берік Жобалайұлы, Хабар 24, Семейден.